Енді осы және өзге де ақпараттар турасында толығырақ. Ел үкіметінің жаңа құрылымы жасақталды. Мемлекет басшысы бүгін үкіметтің кеңейтілген отырысында министрліктердің атауын өзгертіп, кейбіреуінің қызметін біріктірді. Сөйтіп, жаңа құрылым 12 министрліктен және 30 комитеттен тұратын болды. Ал премьер-министрдің орынбасарлығында Гүлшара Әбдіқалықова мен Бақытжан Сағынтаев қана қалды. Бүгін елорда төрінде министерліктердің міндеті бірігіп бағытына белгі қойылды. Бүкіл шенеунікті жинап кеңейтілген отырыс өткізген мемлекет басшысы үкіметтің құрылымын жаңадан жасақтады. Бұған дейін болған 17 министерлік 12-ге, 54 комитет 30-ға қысқарды. Елбасы елеулі өзгерістердің мәнінде себепсіз қалдырған жоқ. Өз сөзінде мемлекеттік басқарудың тиімді жүйесін құру талап етіліп отырғанын айта келе, басы артық шенеуніктің қажеті жоқ екенін атап өтті. Сол себепті де жаңадан құрылған 5 министерлік құзырына біраз агенттіктер мен комитеттер жұмысы жүктелді. Я принял решение о новой структуре правительства, состоящего из 12 министров, порядка 30 комитетов, кое-где, может быть, комитеты нужны будут, вместо 17 министерств сегодня, 9 агентств, 54 комитетов и 272 департаментов. Улавливаете разницу? 17 министерств становится 12. 54 комитетов остается 30, все 9 агентств сокращаются и переходят в министерство в виде комитетов. Ал премьер-министрдің орынбасары болып, Гүлшара Әбдіқалықова мен Бақытжан Сағынтаев қана қалды. Сондай қаржы полициясы таратылып, мемлекеттік қызмет істері және жемқорлыққа қарсы агенттік болып қайта құрылды. Төтенше жағдай министрлігінің міндеті ішкі істер министрлігіне қосылды. Сонымен қатар мәдениет пен спорт бірігіп, оны Арыстанбек Мұхамедиұлы басқарады. Денсаулық және әлеуметтік даму министрлігіне Тамара Дүйсенова жетекшілік етпек. Тағы да жаңа атау алған инвестиция және даму жөніндегі ведомствоны басқару Әсет Исекешевқа жүктелді. Жаңа энергетика министрлігіне Владимир Школьник басшы болса, ұлттық экономика министрлігін Ерболат Досаевқа басқару тапсырылды. Считаю, что он компетентный в этих вопросах. Поработал в Минфине в свое время, поработал министром здравоохранения, поработал в бизнесе. И вернули мы его на эту работу, и он квалифицированно работает. Молодой, владеет английским языком. Но бизнес, если начнешь путать карман бизнеса с государством, на второй день будешь уволен с работы. Это всех касается. Сонымен қатар өзгерсенбей өз қалпында қалған ведомстволар кейбір түзетулермен бірге өз өкілеттіктерін сақтап қалды. Ал міндеттері өзгеге біріктірілген министрлік басшылары басқа қызметтерге тағайындалады. Айта кетейік, бүгін міндеттері біріккен ведомстволардың атауы бұған дейін де өзгерген болатын. Мысалы, мәдениет министрлігі 2004 жылы жеке ведомство болып құрылған еді. Сол жылдың күзінде ақпарат пен спорт бірігіп, 2 жылдан соң ақпарат және мәдениет министрлігі болып қайта аталды. Бұған дейін мәдениет қана атауы болған министрлікке бүгін спорт қосылды. Бұл біреуінің ғана тарихы. Үмбетәлі Меймеш, Фариза Шамши, Бауыржан Қажықанов, президент телерадио кешенінің көмегімен, Астана.